Талдықорғанның оңтүстік батыс аймағында бой көтерген жаңа ықшамаудан уақыт өткен сайын көрікті қалашыққа айналып келеді. Мұнда жыл басынан бері 5 тұрғын жай пайдалануға берілсе, олардың қатары тағы 60 пәтерлік 2 коммуналдық үй қосылды. Тұрғындардың қуанышына куә болған тілшіміз әңгімелесін. Эльмира Смағұлова Талдықорғандағы бірлік мүгедектер қоғамының мүшесі. Негізгі міндеті инватакси қызметінің диспетчері. Жүргізушілердің жұмысын жедел ұйымдастырып, өзі сияқты мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек көрсетеді. 8 жылдан бері пәтер кезегінде тұратын, енді міне сәті түсіп, жаңа ықшамауданнан бой көтерген жайлы пәтерлердің біріне ие болды. Облыс әкімі баспанасына бас сұғып, құтты болсын айтты, сыйлығын тапсырды. Бұл менің өмірімдегі ұмытылмас сәт болды, дейді Эльмира. Көптен күткен қуаныш, арманым менің бүгін орындалды. Өте қуаныштымын. Көп-көп рахмет мені елбасымызға. Үлкен ашық сондай күшті районның алғаныма өте қуаныштымын. Коммуналдық екі үйді аймақтарды дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасы бойынша бюджеттік қаражатқа салынған. Әрқайсысының жалпы сметалық құны 400 миллион теңгеге жуық. Ғимарат бір және екі бөлмелік пәтерлерден тұрады. Жаңа қоныстың иелері жалғыз ілікті аналар, әртүрлі топтағы мүгедек жандар, бюджеттік мекеме қызметкерлері және пәтер кезегін ұзақ күткен отбасылар. Бұл аймақта тек қана тұрғын үйлер емес, сонымен қатар әлеуметтік нысандарды бой көтеруде, атап айтқанда жаңа мектептер, салтанат сарайы, көрме залы, жуырда драма театрдың құрылысы басталатын болады. Облыс орталығы Талдықорғанның өзінде 12 мың адам пәтер кезегін күтуде. Олардың сұранысын қанағаттандыру үшін әртүрлі бағдарламалар бойынша қолжетімді баспаналар салуды жеделдету міндеті тұр. Ол ретімен жүзеге асырылып жатыр. Қазір көп қабатты 7 үйдің құрылысы жүргізілуде. Жыл соңына дейін олардың үшеуі пайдалануға беріледі деп күтілуде. Жасын Біркенов, Тілеуғабыл Мыңжасар және Қуаныш Түргенбаев, 24 KZ, Алматы облысы.